Бесінші сұрақ дейді. Әрбір қала бойынша реттеп айтса аталардың жатқан жерлерін. Міне ол, міне осындай жағдайлар көп маған сауал қылады да. Көп келеді да, сізбен сөйлессем екен дейді маған хабарласып. Мен сөйлескеннен мен де өздерің сияқты пендемін. Мен әрбір қала ешқандай бойынша реттеп айтса аталардың жатқан жерлерін дейді. Сондықтан енді және дейді, және айтарым, аха. Және дейді, осы аталарға көмек ретінде счет ашылса, ағайын басқару бойынша, ағаның басқару бойынша дейді. Дұрыс, дұрыс, орынды сұрақ. Орынды, өте орынды. Енді мен жаңа айтам, бәрі көріп қалады да, солай соны бір біз үйренгенімізде бір адам бәрін атқару керек. Жоқ, бұл жерде мынандай жағдай. Мен тек қана осы тылсымнан келген хабар жеткізушімін. Сол берілген қасиеттерді соны көбейтуге үйретушімін. Яғни қазір мысалы желді тоқтатуға да болады. Мына қарды осына бір қалыпты ертіп, ертең көктемде су тасқынында осылардың бәрін бірақ маған істесін деген емес қой. Осының өзінің егелері бар да әрқайсының. Мына қазір спидтен бастап барлық аурудың бір өзінің бір несі бар, шешімдері бар, емі бар. Осылардың бәрін алып тойын соны тоқ көргеннен емдесін деген емес. Бұл мен тек қана соның несін кілтін тапсырушымын, үйретушімін. Әрі қарай менен де озу көреді олар. Өткен өн қуат жағынан біз тек жағын әртүрліміз ғой енді әр қайсысының өзін сол сияқты әр қалада біз егерде өз сол жердің аққу сұңқарларын ордаларын ашпай бұны барып осы астанадан отырып міне үш төрт аққу мен соның бәрін басқарды деген ол да ақымақтық болады да сондықтан халық әр ұлысының өздері таңдасын соларға көмектесін ордасуға әкімгершілігі бар ма басқасы бар ма біз соларға бағыт жөнді беріп соларды қайта бізден де жоғары дәрежеде ақпарат алатын сондай нәрсе жеткізуге тырысайық. Сол кезде мысалы Қызылорда ма? Қазір бар Қызылорда. Қызылорда өзін өзін қамтамасыз ете алады қазір. Бар бір екі ордамыз бар. Ертең аяғынан осы жақсы тұрып кетсе Қызылорданың маңында бүкіл әулиелердің қай жерде қандай әулиелер жатыр, қан кезек кезін олар айтып бере алады. Сол сияқты мынау енді соны енді бізден Ақтөбеге ашайық десек Ақтөбеде тіптен қарсылық бәрі. Шеттерінен керемет болып кеткен жолатпайды. Басқа қалаларда сонда әр қаланың өзінің сондай текті азаматтары салып басқарсын біз соған керекті бір мағлұматтарды беріп отырайық өткен өзіміздің тәжірибемізден бөлсек сонда әр облыстың өзінің әр аудан әрбір ауыл әрқайсысы өзінің өздерінің сондай тұлғалары шығу керек қасиеттері шығу керек солар арқылы ғана біз енді тағы да менің тағы бір осы жерде айта кететінім осылардың бәрі біз енді сауалдар көп рухани тұрғыда неге былай қылмаймыз неге былай қылмаймыз дегенде көп мына қазір жасап жатқан жобалар да көп осылардың бәрі қателік туындатып жатыр да бір басқарылмай жатыр бұл неден бізде жеті жарғы жоқ ата заңымызда көрдіңіз ба жоқ жоқ міне жеті жарғы деген жоқ мына елбасымыз әуел рухани жаңғырудан бұрын сол бүкіл рухтың бірлігі жеті жарғыны бекіту керек еді мысалы жеті жарғыда осы қаралу керек осының бәрі жеті жарғы арқылы басқаратын болса бізде қазір бір бірімізбен осындай айқай талас болмайды жеті жарғыны бақылайтын енді әр ауылдан өзінің мысалы ақсақалдар кеңесі шығу керек аудандық ақсақал кеңесі облыстық ақсақалдар кеңесі болу керек біз ақсақалдар арқылы жеті жарғы арқылы біз кез келген заңға үкіметтің шығарған рухани тұрғыда дүниесіне соған оны жойып жіберуге немесе басқаша оны заң шығартуға ықпал ететін болу керек сонда ғана халық арқылы халық өзінің рухани өмірін өзі басқаратын дәрежеге жетеді енді қазір біз енді орамал туралы не туралы анау тұрған депутаттар басқару керек та депутаттар ол дүниені де басқару керек ол депутаттар енді алу керек та біздің рухани жағымыздан өту құдайменен біздің арамызда қандай қарымта қатынас болу үшін соны біздің елбілік депутаттар шешу керек та бұл деген масқара ғой енді айналып келгенде ал енді жеті жарғы болатын болса сондықтан жеті енді қазір енді мысалы бірін бірін қудалау ел білік тұғы осылардың бәрі қаншама адамды түрмеде жатыр осы жеті жарғы арқылы басқаруға болады ғой кешірім беруге болады осы ақсақалдар сотына салуға болады мінекей сол сияқты біздің қазір мысалы елбасымыз ертең жазатайым бір аяғы тайып кететін болса итше талауға дайын отырғандар бар неге соншама еңбек етіп оны табады сондықтан бұны жетіші арғылда бекіу керек ол жаңағы мен естідім бір осы мәңгілік жаңағы қауіпсіздік кеңесін ашу керек деген жоқ мәңгілік қауіпсіздік кеңесі осы жетіші арқылы мына құдайға жақын адам ешқашанда ол құдайдың ғана айтқанымен жүреді адам айтқанымен жүрмейді осындай біз кеңес құруымыз керек сонда ғана біз рухани жаңғыра аламыз сонда ғана біз өзімізді өзіміз басқара аламыз жақсы саясатқа кіріп кеттік мен мына саясат емес бұл нақты біздің бұл саясат мынау елді қалай қауіпсіздігін сақтау ол мына елбектің дүниесінің саясаты
мына неде, дінде, жалпы біздің әдемімізде, дәстүрімізде ол саясат деген ол біреу-ақ, ол ата дәстүр болды. Ата дәстүріміз, біз ата жолымызды, жерімізді, елімізді, елдігіміздің, елдік саясатымызды біз оны қалайда қорғауымыз керек. Оны сен енді саясат, сен оған араласпа, оған ел билік басқаруды керек деген, жоқ, оны Құдай басқару керек бізді. Құдайдың саясаты ол сен жаман болсын демейді. Құдайдың саясаты сен кедей болсын демейді. Құдайдың саясаты сен бір-бірің ағайынның арасы болсын демейді. Сондықтан мына Құдайдың саясатын мына өлімше бөліп бөліп алып, мына ханафи болуың керек, сен салафи болуың керек деген, я болмаса сен анау ата жолы болдың, сен жұрттың ақшасын алдың, қудалануың керек, сен ана кәпірсің, сен деген құрту керек бұны. Мен қосатын сөзім бар жаңағы шот ашу туралы. Құрметті көрермен, көп сұрақтар келіп жаңағы айтады, бүгінде хабарласып жатыр. Бүгін Ақтөбеден хабарласты, Ақтөбеге келеме ата дейді, жаңағы Маңғыстаудан хабарласып жатыр, оңтүстіктен хабарласып келеме дейді мына жаққа. Негізі атан ағаның мен жаңағы танысқалы 2 жыл болып қалды ма? Болған жоқ та. Соның арасында ата көшпенділік жүр. Тұрмаған жер жоқ осы Астанада, әрбір жерде. Өткені жағдайы өте енді төмен деп айта алмаймын, бірақ әрбір адам көтере алмайды бұндай жағдайды. Және де ағаның жаңағы жасына байланысты әрине ол деген өте қиындау моральды тұрғыда. Жаңағы қарындасымыз жазып жатқан жаңағы счет ашу туралы айтқым келіп тұр. Егер де расында өздеріңіз көріп жатқан адамдар астына комментарий жазса, қосылам деп, я қосылмаймын деп, егер ата ағаның несіне атына счет ашсақ, сол счетқа егер де сіз мысалы батыстан Ақтөбеге баратын болса, Ақтөбе жаққа батыстан адамдар жиналар еді сол жерге. Сондықтан егер де сіз адам жиналып, жаңа аққулар бар, жаңа емдейтін адамдар бар, жиналып счетін ақша жіберіп, звандап, мен сізге жібердік, счетіңізге ақша келіңіз десе, аға бір-екі айға неге бармасқа? Солай емес пе? Мен дұрыс қой, енді қазір мына Құдайымен жақындаған адам бүкіл несібесі жалақысы да Құдайдан дейді да. Сондықтан енді шынында айтқанда мен мына өмір сүруге басқа ешқандай мұқтаж емес. Алла тағала оның ретін келтіреді да. Сауапты былай имандылар көп қой қазір қазақ халқында. Бұл жерде мына қазіргі жағдайда мына қазақ халқын қазір осындай мына қияметтік сынақтың 7-ші жылына кірдік. Енді үлкен қазір енді сынақ басталды, енді тіркеуге басталды. Әр адам өз әруағына жалғанып жатыр. Алла сапыран көбейеді. Бұлардың бәрін мысалы бір адам, 10 адам, 100 адам құтқарылмайды. Онда біздің мақсат қазір не? Мысалы барып қамшы ұстатып үйретсеңіз. Иә, үйретіп ата дәстүрін бірінші жағдайда қазір мына дұрыс қасиеттілер бар, бірақ оларды пісіп жетілем деген 3-4 жыл кетіп қалады. Қазір ұстап, мысалы сенің өзіне қазір қамшы ұстатып дәрілеусің бір 3-4 жыл уақыт керек. Сол уақытта сен пісіп жетілесің. Сол сияқты ал енді бірақ дайын, бұрын осыны алған, бірақ аузы күйген, әбден неғылғандар, бұл не, бұны ата жолын қайттан көтеру керек. Ата жолында аққу сұңқарлар осын тез меңгеріп кетеді. Оңай неғылады, бұның бәрі ата жолының есепшоты ашылу керек, дұрыс болғанда. Сол мына зираттағаннан қалған ақшалардың бәрін сол бір жерге құйылу керек. Соны кәдімгі мен кезінде осындай да болды, бірақ оны әр уақыттың жұмсау айтқанымен жұмсату керек та. Ең әділдігі сол да. Бұл енді мен барып анағаланың бәрін бірден барып керемет қыламын дей алмаймын. Мысалы Маңғыстаудан болсын, басқадан болсын, біздің шартымызға көнетін 2-3 адам болса болды. Сол 2-3 адамды біз дайындаймыз да. Олар дұрысы қазір бір дайын тұрған мына орда бізге келсе, біз өз жерін тазарт қағидасына әрі қарай кете береді. Оның уақыт 5-6 ай, 1 жылдың ішінде қайттан қосылып кетеді. Соны қай қаладан болсын, осы кезек не алатын болса, біз Қызылордадан қазір жақсы бір орда сол не қойды, Қызылордаға жинап жатырмыз. Өйткені ол жерде қаншаның әуелілерінің ортасы ғой, тез тазарады, тез оңалады, тез бір не қылады. Осы жүйені енді оны осындай жеке мына Айболатқа хабарласып телефонына басқа шешуге болады. Енді жиналыс жасып тағы да мен бір өтінішім осында, қазір біз бір бірімізге сұрақ қойып қана осы мен сөйлеймін, Айболат сұрақ қояды, сонымен шектеліп жатырмыз. Бұл да енді өте бір халықтың мынау көкейінде жүрген сауалдарға біз тауып жауап бере алмаймыз. Бұған енді көрген өткен бар, кеткеніміз бар. Қазір осы бүкіл ата жолындағы болып жатқан хикметтер бар, әлі халық түсінбейтін жағдайлар бар. Осыларды соған мына аққу сұңқарлардың өздерінің қателіктерін айтып,
өздерінің жетістіктерін айтып үлес қосқан дұрыс та, сол Айболатпен қараласатын болса, мен шынымен халыққа айтарым бар еді деп. Неге біз кездеспейміз? Келсін, мінекей. Міне ақша деген қазір ақпарат соған жұмсалу керек та. Соған дұрыс есепшот ашу керек. Солардың жүрегі, иә, солардың көл дұрыс қой, өз жеке басына. Ал енді сондай қалталы азаматтар болса, сол ортақ қаражат асып, сондайлардың бұны біз ақпаратты халыққа жеткізуіміз керек мінекей. Бір солардың қазір енді көбісін мен біреу кредит алып қойған, біреу басқа жағдай үй отбасынан босай алмайды, бір орталық бір қаражат болу керек, жәрдем болу керек, соны қасиетті ізденемін дегендерге маған емес, керінше ақша соларға керек. Мен баруыма өріме әйтеуір тәуекел бір ниеті болар, жол болын табармын. Ал бірақ сол сол жерден орданы ұйымдастыруға, солардың арасында мына уақытын бөліп не қылуға, сол қаражатты сондайға жұмсау керек. Міне ол үлкен бір орынды мәселе. Осы жағын ойластырып көріңіздер. Түсірудан айтпақшы көп сұрақтар қояды, енді бәрін оқып мүмкін емес. Түсірудан деген енді бұл жерде көп қателіктер болып жатыр да, мен түсті көбінесе Құран арқылы жазғанда менің түс жорым жалпы мынау білімді, дінді меңгерген соларға бағытталған да. Қазір енді дін туралы хабар жоқ, қарапайым тіптен қарама ата дәстүрлерін солар сұрақ қояды да, шынында айналып келгенде сосын жаңа аттарын айтпайды, оның кіммен, оны қашан сұрап отырасың, сен үйленген бе едің, сен күйеуің бар ма еді, балаң бар ма, оның бәрі керек та, ол не туралы айтып тұр, мақсат әруақ не айтқысы келіп тұр, бұл деген құдайдың сөзі ғой, енді тағдырындағы нені ашу керек, құпияны. Бірақ көбісі жасырады да, бір айтады да, оған тек жақсыны айта салу керек дейді. Ол болмайды ғой, ана жамандықты жаман айтпай, жақсыны жамандықты біліп соған қарсы тұру беру керек. Түсті көріп болса өмір сүру емес. Иә, сондықтан бұл түс жорудың да бір мектебін ашу керек те негізі. Барлық облыстардың өздерінің түс жоритындарын дайындау керек. Әркім өрі. Қазір осы біздің аққу сұңқарларымыз Құран үніне жалынған кез келгені түс жорайды да оңай. Ал енді мен маған не айтатын болса, мысалы ғалымдар, академиктер осылай солардың көрген түстері айтты, өйткені олар Құран арқылы өте бір терең мағлұмат, ақпарат шындыққа келетіндігі халықтың. Сосын тағы да мынандай нәрсе болып жатыр. Мына көп нелерін сұрақ қояды да, баяғымыз ақылдың қазір үкіметтік ақылға біз негізделіп қалғанбыз. Бүгін үкіметтік ақыл сол бір жүйеге кірдік. Үкіметтік ақылға осымыз масқабымыз, біздің қазір мына философия, психология, Еуропадан алған білімдеріміздің бәрі айналып келгенде бір қорған үкіметтік ақыл дейді. Енді үкіметтік ақылымыздың бір несі сәл нәрсе болса, әжетханаға кіріп лас болып жатқан болса, көпшілік біздің ойымызға сарт ете қалады да, үкімет қайда қарап отыр, мынаны әкім қайда қарап отыр дегенде, мына біздің имансыздығымыз, ақылымыздың негізделген сол кеше мына көмірдің өзіне құрамында айқылап, соны көмірдің басында отырған адамдардың иманды болса, солардың міндеттері емес пе халықты қамтамасыз ету? Ол елбасының, ол әкімнің міндеті емес қой. Оларға Алла тағала жерден берген өнімді берді, мінекей Алла тағала соны нәсіп қылып отыр. Енді сол жерден халықтың, жер халықтікі, құдайдікі, сол берген көмірді жерге жеткізіп беру, оны халықты шырылдатпай соның алдында ұялы, солардың міндеті ғой. Олар ауыздан құр шөппен сүртіп отырады да, тек әйтеуір сылтау. Міне бұның бәріне біз үкіметтің ақылға негізделіп қалғаны несі. Менің басты бұны айтайын дегенім, қазіргі мына көп неде мына масхабтық біліммен негізделіп қалған бізге айтады, мына аруақты қазір баяғы ескіне аруақ деген серік қосу емес па, мына көріпкелдік деген, мына адамды жору деген, мынандай деген осының бәрі күнә емес пе деген сұрақтарды қойып жатады да. Міне осыны енді мына талап қойып, дін министрі бар, осының білімді қауым бар, осыны енді біз емес, соны имамдар өзінің күнәсін, қателіктерін өзі түзеу керек та. Енді уақыт болды. Жақсы аға, айтқан ана әңгімелерің бәрін бұрын өтірік екен, әулиеге зираттағаның бәрі серік қосу деген өтірік екен, ашық мойында бола тәубе келу керек та. Менің өтінішім сол. Жақсы аға, мен бір жақсы сұрақ келіп тұр ау деймін. Менде бір өтініш бар дейді. Адамның аурасы, чакрасы, энергиясы жайлы толық сұхбат болса деп ойлаймын. Суреттермен көрсетілсе жақсы түсінікті болар еді дейді. Көп адамдар осынан түсінбейтін сияқты дейді осынан. Ол тек Индия мен Қытайдың дүниесі деп ойлайды. Рахмет дейді сізге. Енді бұны суреттермен көрсетілді, енді ол көп нәрсе, оның бәрі әлі біз ол деңгейге жеткен жоқпыз. Бірақ айналып келгенде мына қазір ислам дегенді ол енді тек қана осы арабтан ғана келді деген, жалпы исламды арабтарға түсірдім деген сөз жоқ та Құранда.
исламды толықтырым деген. Ислам деген адам атадан бергі адамның аурасы, чакрасы. Иә, енді ұран. Адам атадан бергі біздің өмір сүріп қай замандар біз мына осындай дәрежеге бірден топ өтіп келген жоқпыз ғой. Біздің осы нәсіліміз осы анау адам атадан бері басталып келе жатыр. Мына осы жер бетіндегі қандай адам болсын тірі жүрген, олардың бәрі нәсілі сол адам атаның кезінен бастап сол адам атадан тарады, содан бері бір кісіден тарап келе жатырмыз. Тарап келе жатқан біз осындай бір даму дәрежесіне өттік біздің. Оны даму дәрежесінен өттік. Сол даму дәрежесінде қазіргі біз енді айтамыз, ана Будда ол деген жаман деп айналып келгенде, сол буддалық деңгейден бәріміз өттік. Ол да дін болды. Соның ішінен несін біз керегін ғана алдық қазақ халқындағы. Сондай бір халықты неғылды, Алла Тағала ең жоғары дәрежеге жеткізді. Біз қазақ халқында біздің бұрынғы әдет құрыптарымыздың, қазір мына масқапшылардың мынау түрін бәрі бұрынғы қазақ ғұрыптарын деген мына кебін келген кимейді, кебенек киген келеді деген сөзі осы аура тора білім. Бірақ бұнда біздің қазақта астар нақылдар болғанмен оның білімі қазір Алла Тағала шашып жіберген индиялықтарда тұр. Ана бүкіл суретменен. Енді қазір біздің осы әруақ туралы біз қанша біз керемет деп айтып жүргенде, оның негізгі білім Інжілде тұр. Ол христиандар тұр. Орыстар біздерден әруақ туралы жақсы көбірек жетіп біледі. Сол сияқты енді енді осы чакра энергия дегендерді қазір мысалы сон американдықтар жақсы біледі олар. Адамды қандай қуат өз егер де оны білмейтін болса, мынандай техника пайда болмайды ғой. Енді қуат көзінен шығып отыр ғой. Сондықтан қазіргі заманда біз анау тек қана исламда тек қана бес уақыт парыз болу керек емес, біз сол исламға сол бүкіл әлемнің білімін қазір Құран арқылы меңгеретін қып жинаймыз. Міне, жинау керек. Ислам бірлік деген сол. Бірақ оған енді қазіргі заманда сіздің кеше саға қазірдегі мына қамшымен емдеу ол деген жаңа чакраны энергияны дұрыстау емес пе? Иә, енді мен адамның өрісін дұрыстау емес. Иә, бұл амал жасап жатырмыз ғой, иә. Сол ғой енді айтып тұрған. Біз қазір бүкіл индиялықтардың мына қанша білімді болғанмен де сол қана адам өрісін қалай ұстап тұруды олар білмейді. Мынау еуропалық христиандықтар қанша деген олар бүкіл ішкі рухтың несін білгенмен де оның қалай рух арқылы мына рухты жан арқылы емдейді. Рухты емдеу керек. Соны тазартып емдеуді, ақталуды олар жоқ. Бәрі қазақта тұр. Қалай сол өрісті дұрыстау керек? Қалай өрісті сақтау керек? Енді оның несі мен мысалы алтыншы кітапта, ата жолы алтыншы кітап сайтқа кірсе, мен оған кітап жазды. Қазір 15 кітап жазылды. Бұның бәрі жазылып кетті. Бұның бәрі Құранда тұр. Құран менен, Будда менен бүкіл нелің бәрін салыстырып, мен соны осы қазақтың мына осы бүгінгі ата дәстүріне соны жүйелеп кіргізуге тырысып жатырмын. Яғни соны әрі қарай тарқатуға болады. Ол бар жазылды. Яғни біздің ата бабамыз баяғыдан оны біледі ғой. Біледі. Баяғыдан меңгерген ғой. Иә, кебін келген келмей кебенек киім. Енді меңгермесе біз киімді мынандай қылмаймыз ғой. Соны түсінгеннен кейін мысалы алтыншы мына бірінші өрісті біздің бірінші өріс ең бірінші өрісті мынау кебенекті сақтау үшін біздің аталарымыз мынандай дамбал киген. Ол шолақ болған көрдің бе өріспенен. Екінші киімі мынау мәсі кадошымыздың өзі қай өріспен байланысты. Осының бәрін біздің мына енді тұрған білезікпен тең қойып бұл туралы үлкен бір тақырып қылып айту керек ау деймін. Мына біздің кимешек не үшін міне көрдің бе? Адамдарға қызық, әрине ол деген өзінің өрісін дұрыстағысы келеді, жаңағы қамшылаған жаңа өрісі дұрысталғаннан кейін кровообращение дұрысталады, яғни аурудан таза болады. Яғни сіз ақ бақсысыз, сіз деген ауырмау керек, сіз деген денсаулығыңыз мықты болу керек, жаңағы дұрыс па? Жаңағы жаман энергияны алып орнына жақсы энергия қосады. Дұрыс, мен сондықтан мен қазірдің жұрттың бәрі айтты, мен ауырамын. Неге ауырмаймын? Мен қазір 30 адамнан артық қамшыланмаймын. Бір 30 адам қалым, сонымен тағы 15-20 күн бір ай демалуым керек. Себебі неге? Аналардың бәрін сасық иісін, ауруын аласың, соны жағасың. Оны жағу үшін сенің енді намазың бар, нең бар. Енді мына аура туралы былай нерді? Мысалы, қысқаша айтып кеткенде, масхаб жалпы, бүкіл масхаб адамның бес өрісін, бес жалған дейді ғой. Бес өрісін тазартып ұстау үшін неған. Масхабта масхаб қай ханафи болсын, қалған масхаб тұрса, алтыншы өріс туралы дерек жоқ. Құлшылық жоқ алтыншы дерек. Алты туралы құлшылық жоқ. Пайғамбарымыз сүннеттерінде тұр. Алты мен жетінің құлшылығы қазақ халқында да тұр. Мінекей. Біздің жеті жарғымыз, біздің осы алтау аразбас ауызда кетеді дейтін, деймін осы мына алтыншы өріс пен жетінші өріс. Енді осы тұрған қазір бүкіл мына оның бәрі енді сегізінші нәрсе бар ғой. Ол енді ең жоғарғы әулиеліктермен оны қазір мына орыстар жазып жатыр, панцирь дейді. Мына өрістің дейді сыртында қабы болу керек, оны панцирь дейді деп атайды деп жатыр да, қазақта оны дейді арсауыт деген шәкірім атаған.
осы арсаудың қалыптастыру тек қана санаулақ әулелер меңгеріп кеткен. Жақсы аға, мен деген жаңа сіздің қамшыны алғаннан кейін қамшыны өттің ғой. Иә. Соның нәтижесін айтып кеткім келіп тұр. Өткені деген мен күзде бір ауыратын едім. Көктемде бір ауыратын едім. Міндетті түрде ауырам да. Температура, бұдан сосын температурам кетіп қалды деп үстім қызып жатамын да қоямын. Бір жаңағы ауа райы өзгерген сайын ауырам. Қазір үйде бәрі ауырып отыр мен басқа. Міне сол мына ол не? Ол цигун деген сол қазір сен керек қанша мен ауырмаймын. Қанша кішкен қазір енді ортам алғы сасық арамдың ортасында жүрсің. Қазір мүмкін емес, мына үкіметтің үйіне барсаң өзінде анау сасық иіс мына әйелдерден шығып тұр, сасық тұман басып тұр барлық жерде. Соның ортасында жүріп сен аман жүрсің. Неге? Сен енді ана қамшы арқылы өрісің не қылдың. Ал енді сен тек қана сол масқатпен жүретін болсаң, бәрі сен соның ауырар едің да. Міне айырмашылық сол. Сенде қазір 6-шы, 7-шы өріс жұмыс істеп тұр. Әр адам да бар, бірақ оның мысалы масқапшыларда 6-шы, 7-шы жұмыс істемейді мына үлкендерде. Бұл тарихатшыларда қазір 6-шы өріс бар екен. Мына біздің мына Нақшбайдин, бірақ 7-ші жоқ. 7-ші өрістің мына толық қалыптастыру оларда жоқ. 6 бар. 6-ның өзі жартылай. Мынау дін имамдарымызда, мына хазіреттерімізде 5 қана бар. Ал енді қалған мына нелерде, көбісінде 4-3 менен жұмыс істеп жүр. Мына ел билік, жаңаңға жүретіндердің бәрі ол 3-тен артық жоқ оларда. Сосын жаңағы бір уақыт болады. Қан түкірем. Қан түкіргенде жаңа қалаған қан емес та, сіз айттыңыз ғой қандай қан екенін. Иә, бізден шығатын қандар ғой. Иә. Ол деген жаңа қаралық шығып жатқаны ғой. Иә, сол ішек безін қан болып шығады. Тазарып жатқан. Тазарып жатқан. Міне қазір енді бұны ғалымдық түрде үлкен бір неменен халықтың қазір зерттейтін болса, біз қазақ халқы әлемде бүкіл әлемнің сауықтырушы еліне айналамыз. Бірақ ол үшін қазір біздің мына ел биліктің айтқан сендер кез келген қабірді саркофагқа емес қылыңдар қойыңдар деген ол осыған кеше мен сұрағанда жеті түрлі сынақ түсті. Мына сондаймен айналысатын әкімдерге елбасынан бастап осы 9 айдың ішінде не болады деді. Күзге дейін үлкен 7 сынақтан өтеді, сосын жауап беріледі деді. Жауап не? Ол ажал үкімі болуы мүмкін. Ол не? Сондықтан абай болайық. Басқа біле тілден келеді деген. Жақсы ағайын, өткен деген уақыт болып қалды. Қазіргі біздер деген әбет уақытында келіп осы видеоға түсіріп отырған жағдайым бар. Түскі уақытта, иә, түскі уақытта келіп жаңа видеоға түсіріп отырған жағдайым бар. Негізі демалыс күндері осылай келіп түсіріп тұрамыз. Құдай қаласа, кездескенше аман болыңыз. Иә. Дегенде арлы болайық, малды болайық, жанды болайық ағайындар. Біздегі қалай да осы біздің бар мақсатымыз да мұратымыз да бір бірімізді түртіп бір бірімізден өзіміздің мақтанымызды асыруымыз, қалай да осы біз болашақ ұрпақтарымызға біз көпір болып соны жалғануды ойлайық, бірлік деп ойлайық ағай. Әмин.